Баршаңызға сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Бұл видеода сіздермен жөтелді үй жағдайында емдеудің ең тиімді 5 тәсілмен бөлісетін боламын. Ал жөтел туралы толық ақпарат жоғарыдағы сілтемеден көрсеңіздер болады. Видеоны соңына дейін көріп, өздеріңізге ұнаған тәсілді қолданып көріңіздер. Ем болсын, ауырмаңыздар. Бірінші тәсіл – сүт пен бал. Сүтті қайнатып, шамалы суылғаннан кейін бал қосып ішу жұтқыншақты жұмсартып, жағымды әсер береді. Мұны мүмкіндігінше ұйықтар алдында ішкен дұрыс. Сонда тамақ жыбырлағанын азайтып, тыныш демалуға мүмкіндік береді. Ол үшін бір кесе немесе бір стакан сүтке 1-2 қасық бал, сосын саусақ ұшымен кішкене ас содасын қосу қажет. Мұны түсте және кешкі қабылдау жөтелді босатып, қақырықты түсіріп, организмдегі зиянды заттардың сыртқа шығуына әсер етеді. Жөтелді қойдырудың тағы бір әдісі көкөністерді пайдалану. Ол үшін бір картоп, бір алма және бір пиязды суға салып қайнату қажет. Бұл ретте картоп пен алманы сол күйінде, ал пиязды ашып салған дұрыс. Сонымен қатар отты баяу қоюды да ескерген жөн. 2 мәрте қайнатып, суы біраз сарқылғанда оттан аласыз. Дайын болған сұйықтықтан күніне 1 шай қасықтан 3-4 рет ұрттап отырсаңыз, жөтелді қойдырады. Үшінші тәсіл – ол әрине құйрық май. Қойдың құйрық майын ерітіп пайдалану жөтелге дауа. Ол үшін құйрық майды ысытып, онымен алқым, арқа және 2 табанды сылап шығу керек. Сылаған соң мейлінше қымтанып, қалың жамылып демалған дұрыс. Жылы күйінде майдан 1 қасық ұрттау да жөтелді кетіруді жылдамдатады. Біраздан соң денеңіз жіпсіп, терлей бастайды. Себебі құйрық май ішке барған соң қолқаны жібітіп, жанды қинаған жөтел қақырыққа айналады. Төртінші тәсіл – бумен емдеу. Жөтел енді басталып келе жатқан кезде дәрігерлер ингаляция жасауды ұсынады. Егер мұндай аппарат болмаған жағдайда, қолда бар заттарды да кәдеге жаратуға болады. Мәселен, асүй ыдысына, яғни тостаған не шұңғыл тәрелкеге ыстық су құйып, соған қарай еңкейіп басыңызды сүлгімен қымтап алу керек. Бірнеше рет бумен демалу жөтелді жұмсартады. Егер ингалятор аппараты болса, бұл процесс жеңілдей түседі. Бесінші тәсіл – ірі қара бұрыш. Кәдімгі ұсақ емес, ірі домалақ пішінді қара бұрыштар жөтелді қойдыруға таптырмас ем. Қара бұрыш антибактериалдық әсерге ие. Оның 2-3 данасын ауызға салып шайнау керек. Егер 3 күн қатарынан үзбей, күн сайын 1 мәртеден қолдансаңыз, жөтеліңіз қайта бастайды. Қара бұрыш кеңірдекті емдеп, тыныс жолдарын ашып, жөтелуге мәжбүр етіп тұрған бактерияларды жояды. Сондай-ақ қара бұрышты қайнаған сүтке араластырып ішуге де болады. Сіздермен бөліскім келген осылар еді достар. Ауырмаңыздар, ем болсын. Видео пайдалы болған болса, каналыма жазылып, пікір қалдырып, лайк басуды ұмытпаңыздар.